Тұңғыш президент күнін атап өту халқымыздың ұлт көшбасшысына деген сенімін арттыратын шара. Тараз қаласында тәуелсіз Қазақстанның дамуындағы тұңғыш президенттің рөлі деген тақырыппен өткен ғылыми конференцияға қатысқан зиялы қауым өкілдері осылай деді. Шарада елбасының мәңгілік қазақ еліне сіңген еңбегі баяндалды. Нұрлы жол таңдаған мемлекетіміздің 23 жыл ішінде жеткен жетістігі айтылды. Көне Тараз қаласында бас қосқан ғалымдар мен зиялы қауым өкілдері елбасының қайраткерлік еңбегін саралады. Тәуелсіз Қазақстан халқының барлық қажеттілігін толық орындай алатын, іргелде қуатты мемлекетке айналғаны кеңінен сөз болды. Қазіргі уақытта біздің мемлекетіміз әлемде кәдімгі қалыптасқан, қарқынды даму жолына түскен, болашағы зор мемлекет ретінде танылды. Оған мысалға мынау соңғы жылдары мемлекетіміздің қол жеткізген табыстары айғақ болады. Қайта құру кезеңінен бастап батылда дұрыс шешім қабылдап, елін қиындықтан аман алып шығу сарабдал саясаткер, көшбасшылық дара қасиетке ие жанның ғана қолынан келеді. Қаншама ұлт пен ұлыс өкілін бір шаңырақ астына жинап, бір мақсат, бір мүддеге жұмылдыру елбасымызға ғана тән қасиет десті шараға қатысушылар. Елбасымыздың өзінің ақыл-ой парасатымен біз көрсеткен жол бойынша тек қана осы бірлігіміз бен толеранттылығымызды нығайту, жастарға білім беріп, арғарай дамытамыз деп сенеміз. Ғылыми конференцияда мәңгілік ел идеясының негіздерімен Қазақстан халқы ассамблеясының нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асырудағы рөлі туралы да жан-жақты айтылды. Қанат Жүнісбеков, Тимур Сейілхан, Рауан Байкенже, Тараз.